Бірінші наурыз күні Қазақ радиосының тікелей эфирінде 10 сағат бойы «Мың алғыс» радио марафон өтеді. Қазақстан телерадио корпорациясының ауқымды шарасы биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылмақ. Алғыс айту күніне арналған жоба бұл жолы жаңаша бағытта шығады. Ұлтымыздың үнжариясы 2018 жылдан бастап «Мың алғыс» радио марафонын өткізіп келеді. Осы аралықта игі жоба арқылы ел ішіндегі мұқтаж отбасылар мен ауыр дертке шалдыққан балалардың еміне 255 миллион теңгеден астам қаржылай көмек көрсетілген. Қайырымдылықтың шарапатын сезінген жандар бүгінде Қазақстан телерадио корпорациясына шексіз алғысын білдіруде. 2021 жылы біз Түркия қаласына қызыма операция жасауға кеттік, жілік майын трансплантациялауға. Бізге өте көп қыруар қаражат керек болды. Ұлттық арнаның ұйымдастыруымен қайырымдылық тере марафоны болды. Біздің шоттарымыз көрсетілді. Бірнеше сағаттың ішінде қыруар қаржы жиналды. Биылғы радиомарафонның өзгешелігі халықтан жылу жиналмайды. 10 сағаттық тікелей эфир түрлі бағытта өрбейді. Соның ішінде Түркияға барған қазақ құтқарушылары басын бәйгеге тігуге дайын тұратын өрт сөндірушілер мен қарапайым еңбек адамдары басты кейіпкерлері болмақ. Сондай-ақ радионың ұзақ жылдардан бергі тұрақты тыңдармандары да тікелей эфирге қосылады. Бізді тыңдайтын тыңдаушылар жолда бара жатсаңыздар да бізге хабарласып, мен анама, әкеме немесе мені бағып қаққан нағашыма деген секілді алғыстарыңызды айтуларыңызға болады. Ол үшін біздің телефондар желісі жұмыс істейді. Ғасырлық тарихы бар Қазақ радиосы ел аумағының 90%-на хабар таратады. Айта кетейік, «Мың алғыс» радиомарафоны ертең таңғы сағат 9-дан кешкі 19-ға дейін үзіліссіз эфирге шығады. Әділбек Серікұлы, Советхан Жағиев, Ұлттық арна.